Сұлтанбек Байжігітов, ел ағасы, қоғам қайраткері. Еркінбек Солтыбаев, қоғам қайраткері, Жамбыл облысының құрметті азаматы, облыстық ардагерлер кеңесінің төрағасы. Оразалы Шералин, қоғам қайраткері, полиция полковнигі. Қуанышбек Жапарбеков, полиция полковнигі, Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігінің еңбек сіңірген қайраткері. Зиятхан Бүрлібаев, қоғам қайраткері, Жуалы аудандық мәслихатының төрағасы. Нұрлан Шилібаев, суретші, Қазақстан суретшілер одағының мүшесі, Қазақстан Республикасы мәдениет қайраткері, ерен еңбегі үшін медалінің иегері. Медетхан Запаров, Қаныш Сәтбаев атындағы Қазақ ұлттық техникалық зерттеу университетінің профессоры. Қасым Әзімхан, жазушы, журналист, құрмет орденінің иегері, Қазақстан журналистер одағы сыйлығының иегері. Құлымбет Әбдіқұлов, заң кеңесшісі, прокуратура ардагері, ауған соғысына қатысушы, Қызыл жұлдыз орденінің иегері. Доктырхан Тұрлыбек, жазушы, режиссер, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, халықаралық Алаш әдеби сыйлығының лауреаты. Дәулет Бозтаев, экономист, Алматы қаласындағы Деңгей ЖШ-сінің төрағасы. Дәулет Медеттегі, КСРО және Қазақстан сәулетшілер одағының мүшесі, Қазақстан Республикасының құрметті сәулетшісі. Мұрат Бердалиев, дәрігер, қоғам қайраткері, Тараз қалалық мәслихатының депутаты. Абзал Исақов, қоғам қайраткері, Жамбыл облыстық қаңлы қауымдастығының төрағасы. Бегалы Дадабаев, Азиялық газ құбыры ЖШ-сі, Тараз газ тасымалдау басқармасының директоры, Жамбыл облыстық мәслихатының депутаты. Ерболат Қуандықов, қоғам қайраткері, Жамбыл ауданының құрметті ардагері. Бақтияр Көпбосынов, Қазақ газ аймақ акционерлік қоғамы Жамбыл облысы өндірістік филиалының директоры. Тұрдалы Шералин, Жамбыл облысы полиция департаменті және ұлттық ұлан ардагерлері ұйымының төрағасы, Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігінің құрметті ардагері, полиция полковнигі. Ералхан Сыздықбаев, құрметті теміржолшы, еңбек ардагері. Мұхит Сәрсенбаев, инженер құрылысшы, Кен Байтас ЖШ-сінің құрылтайшысы. Бауыржан Көмекбаев, заңгер, кәсіпкер, ЖШ-сінің басшысы. Нұрлыбек Сейтханов, инженер, қоғам қайраткері, кәсіпкер. Сейтхан Жұмашев, дәрігер, қоғам қайраткері, Жуалы ауданының құрметті азаматы, құрмет орденінің иегері. Дәурен Ахметжаев, кәсіпкер, Жамбыл ауданы мәслихатының депутаты. Алтынбек Керімқұлов, қоғам қайраткері, шаруашылық қожалығының төрағасы. Сағатбек Құлекеев, Қазақ газ аймақ акционерлік қоғамы Жуалы аудандық газ шаруашылығының директоры.
Орынбасар Тоқбергенов, қоғам қайраткері, Құмшағыл 19 орта мектебінің ұстазы. Құрманбек Сағымбекұлы, заң ғылымдарының кандидаты, доцент, отставкадағы полиция полковнигі, КСРО Ішкі істер министрлігі және Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі қызметінің үздігі. 100-ден аса ғылыми мақалалардың және 7 оқу құралының авторы. Алтынбек Дубаев, қоғам қайраткері, кәсіпкер. Серік Халықов, қоғам қайраткері, халық және дана шаруа қожалығының төрағасы. Елікбай Иса, Күләш Байсейітов атындағы Қазақ ұлттық университетінің жыр терме класының ұстазы, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері.